Қазақстандықтар ел болашағы үшін өз таңдауын жасап, қалаған кандидаттарына дауыс беріп жатыр. Дәл қазір олардың белсенділігі жайында тікелей байланысқа шыққан әріптесім Риат Шони айтып беруге әзір. Риат, сіз эфирдесіз. Рахмет, Мөлдір. Я, барша қазақстандықтар саяси маңызды науқанда белсенділік танытып жатыр. Сағат 10-дағы жағдай бойынша отандастарымыздың 12,8% дауыс берсе, сағат 12-дегі жағдай бойынша сайлаушылардың 35,1% өз таңдауын жасап үлгеріпті. Бұл жайында бізге орталық сайлау комиссиясының мүшесі Ләззат Сүлеймен мәлімдеген болатын, сайлаушылардың белсенділігі жағынан Ақтөбе облысы көш басында келеді. Бұл өңірде науқанға қатысушылардың көрсеткіші 50,3%, бұдан кейін 47,3% пен Алматы облысы келеді. Ал Алматы қаласында белсенділік әзірге төмен. Сайлаушылардың 19% өздерінің конституциялық құқығын пайдаланыпты. Тағы Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары Болат Дембаев бақ өкілдеріне арнайы брифинг ұйымдастырған болатын, баспасөз мәслихатында ол заңсыз үгіт насихат жүргізгендер туралы баяндады. Айта кету керек, үгіт насихат жүргізу науқаны маусымның 7-сі күні аяқталған болатын, одан кейін тыныштық күні жарияланған еді. Ал бүгін президенттік сайлау өтіп жатыр. Сол себепті қандай да бір үгіт насихат жүргізу заңсыз деп танылады. Ол үшін әкімшілік жаза қарастырылған. Бірақ бұған қарамастан әлеуметтік желілерде кей белсенділер бар, дейді прокурор. Мәселен, Facebook желісінде Қанат Нұрғалиев есімімен тіркелген қолданушы Әміржан Қосановқа дауыс беруге шақырған. Қазір бұл дерек бойынша тексеріс жүргізіліп жатыр. Нақты осы тұлғаның парақшасы ма, оның атынан кім кіргендігі нақтыланады. Содан кейін тиісті шаралар қолданылатын болады. Брифинг барысында тілшілер прокурорға өздерін толғандырған сұрақтарында қойдым. Мәселен, ғаламторда Алматы облысындағы бір сайлау учаскесінде азаматша жәшікке екі бюллетен салып жібергендігі туралы жазба тараған болатын. Бұндай жағдайда қандай жаза қолданылады? Болат Дембаевтың айтуынша, егерде бұндай дерек тіркелсе, онда сол сайлау учаскесінің төрағасы мен құқық бұзушылық жасаған тұлғаға қатысты әкімшілік жаза қолданылады екен. Ал жалпы өзге бұзушылықтар әзірге тіркелген жоқ. Сайлау науқаны жалғасып жатыр. Біз әрине осы саяси маңызды науқанды қадағалайтын боламыз. Алдағы уақытта да толығырақ ақпараттар бере жатармыз.